Еуразия ұлттық университетінің оқытушылары мен студенттері. Университетіміздің ғылыми кітапханасы қазіргі уақытта сіздерге онлайн режимде қызмет көрсетуге дайын. Сіз бізге, ғылыми кітапхананың оқырмандарға қызмет көрсету бөлімінің мамандарына хабарласа отырып, кітапхананың электронды каталогына онлайн режимде тіркеле аласыз, мерзімі асқан әдебиеттеріңізді ұзарта аласыз. Осының барлығы сізге кітапхананың электронды каталогы мен мәліметтер қорларын еш кедергісіз пайдалануға мүмкіндік береді. Сізбенен біз сапалы білім алуды үйде отырып та жүзеге асыра аламыз. Ел басына келген осы қиын күндерде біз сіздермен әрдайым біргеміз.